Мен Кентесі, мен жанымда Баклашка. Ой, бә. Ронан. Иә, мен Ронан, қалайсыңдар? Бүгін мен Ронан жасаған 5 күн бойы жасаған немесін ойнаймыз. Маған арнап жасаған мейрам. Так, бірінші. А, бұл не? Табличка, сенің туған күніңе арнап. Қалайсың, Арнұр? Сені туған күніңмен жүрек, шын жүректен құттықтаймын. Иә, бүгін, достар, менің туған күнім. Бұны мен туған күніме арнап жасады. Бүгін сенің туған күніңе арнап саған ойындар жасадым. Сенің кірінер шығасың. Аты, міне қара. Бүгін сенің туған күніңе арнап саған ойындар жасадым. Сенің көңіліңнен шығады деген үміттемін. А, болды онда. Мынау ма бастайтын жер? Баста, баста. Бүкіл внимательно қара. Жарайды. Блин, есікті ашып кіре алмаймын сосын. Вау, аквариум. Вау, мына фуга неме. Мынау қандай балықтар еді? Тропический. Тропический рыбалар. Вау, Тоқта, тоқта. Әдемі. Арт, анау, ана есікке қарашы, ана есікке. Мына есікке? Иә, сол есікке. Жарайды. Оған қара мұнда. Жарайды. Енді кірсең болады. Артқа мен былай ма? Иә, мына есікке кіре берсең болады. Shift-тен. Ей! Міне, кір. Бұл менің бірінші испытанием, сен мұнда өзің осы арналған осыған кілтті де. Подвох па? Жоқ, подвохсыз, мына жерде бар кілт. Блин, как без сделаем? Қайда мүмкін еді, ұмытып қалдым өзім. Мына подвох болмай ма лучше? Жоқ. Жарайды, сен қазір 5 минуттан көп іздесең, тауып беремін. 5 минут? Подсказка айтамын. Жарайды, 2 минутқа біраз уақыт. Ладно, ладно, ладно. Блин, мынау ең сложный испытание болатын шығар. Жоқ, бұл ең оңай деп айтсам да болады саған. Ең оңай, ал ең қиыны әлі алда. Хотя бір подсказ, стенда ма, үстіде, Үстіде. Стенда ма, астында ма? Үстідегі стенада. Мында, мында ма? Есіктің қасында. Мына О, рахмет, подсказка еткеніне. Ең үстісі. Не? У, табыңдар. Ең үстісі, иә? Мен де саған көмектесейін. Ең үстіңгі. Қарап отырмын мен сізін. Так, мындай. Есіктің қасында. Иә, қарап отырмын. Жоқ қой. Мен ол есік деген жоқпын ғой. А, ну, блин. Мен қалай қалдым. Давай. Да, блин, қиын. Ну, мен үшін қиын, сен үшін оңай шығар. Иә, бұл ең оңай тапсырма болды саған. Иә, мында андай паркур өтпейсің. Таптың ба? Жоқ. А, таптым. О, молодец. Мә, күшті қойыпсың ғой. Арнұр, туған күнімен. Рахмет. Өт. Так, ары қарай. Өт, өт. Енді бұл лабиринт өте ең қиын, ең қиын тапсырмалардың Так. бірі. Арнұр, егер де сен бұны оқып отырсаң, мені сен, мен сені құттай аламын. құттай аламын. Сен менің бірінші Ой, кешір. уровенімді өттің, бірақ Ары ары қарай қиынырақ. Мә, өт, мен басып тұрамын. Ой, Ой, кешір. Правило правой руки, давай, кеттік. Жоқ, негізі мен саған совет беруші едім, біріншісінен өткер, қызық болсын. Мен былай өткеремін. Оп, О, сен уже таптың ба? Айттым ғой. Молодец, рахмет. Бірінші мына жаққа бар. Иә, жоқ, ол жаққа емес, мына жаққа бар. Мына жаққа? Иә. Мына жаққа емес, иә. Айттым ғой. Басқа жағына барсай, Ё-моё. Ё-моё. Айттым ғой, мына жаққа барамын деп. Достар. Мә, маған түк көріп О, келатыр. қазір тұра тұр мен. Фонарь жақшы. Фонарик сияқты бірдеңе көрші. Енді көріп тұр ма? Біраз болсын. О, иә. Ал, ана жаққа. А, мында. Бірінші мынаны Осы қойсын. Міне, стрелка болады. шығып оң жаққа бар. Шығып оң жаққа бар. Ашып бер, міне, кілт тұр ғой. А. Шығып. Стрелка бар. А, дегенмен мына жаққа. Стрелкамен барсай. Иә, стрелкамен бара жатырмын осында. А вот теперь, а, мындай маған кілт түзеу керек, иә? Иә? Сен қуадың ба? Сен басынан қайтадан келдің айналып. А, а? Қайсына басына? Айналып басынан келдің. Не, қара, мен үстіме, үстіге қарашы. Иә? Қара, үстіге қара. Жүр енді мен. Мен лабиринттамын ба? Иә. Не? Дегенмен сонда мен басқа жолды іздеу керекпін. Давай мына жаққа. Мында барам, мында Иә, барам, бара мында. бер сол жаққа. Мында барам, мында барам. Так, мында барам, мында барам, мында барам. Қазір тупик болса, обидно болады. Дегенмен бұл лабиринт өте үлкен. Промазал. Блин. Туй. Өте қиын. Мен біраз оңайырақ болады деп ойлағам. Шынымды айтайын, мен біраз оңайырақ болады деп ойлағам. Міне саған подсказка. Мен подсказканы ұққан жоқпын. Е, қайтадан көрсете аламын. Мен қайда екенімді біліп Міне. тұрған жоқпын өйткені. Мен қайдамын? Ай, Сен кіре. оң жақ беректасың. Дегенмен маған оңға бара беру керек па сонда маған? Жоқ, қайтадан басына барып, қай жерден келдің, сол жаққа. Сен негізі және жақсы жол, дұрыс жолдан таңдадың. Сол және А, мына жерде екі жолға бөлінді ғой. Иә, ең басында сен бір жерге бардың ғой, молодец. Иә. Сен. Сол жақтағы жолда. Ол қай жақта еді? Білмеймін, өзің тап. Мен әдейі ұзындығын төрт блокқа істегенмін. Стоп, мынау не? А, А, может, мына жаққа тура жүре аласың. Былай барып көрейін. О, жақындадың, міне. Бірақ та, иә, жақындадың, міне. Міне, жақындадың. Тупикка ма? Так, ойлану керек, ойлану керек. Мында барайық. Дұрыс болуы мүмкін, әрине. Мен бірақ та түк айта алмаймын. Давай, тупик емес. Блин, ну блин. Чмо, ха-ха-ха. Ну блин. Мен сізде жүрмін, егер де ұмыт, есте ұмытпа. Блин. Ей, чмо, тапсай выходты. Ха-ха. Сен мен сені прикол ұстап жатырмын. Сен және басқа жаққа жүрдің. Сен жаңа тура келе жаттың, бірақ та басқа жерге бұрылып кеттің. Мен ешқайда бұрылған жоқ. Мен де Астыға түсуге болмайды. Так, Астыға түсуге болмайды, сен шықтың, енді ол жерден қайтадан жүре алмайсың. Все, мен қазір құтта қояйын сол жерде. Иә. Мынау жерден жүру керек. Так, мынау басы. Прикинь, мен ар жаққа бардым. Осы жақта деді. Осы жақта деді деген, осы жаққа барамыз, осы жаққа барамыз. Қазір молодецқа шығамыз. Блин. Опа-на. Мында А, барайық. бұл қиын тапсырмалардың біріне жатады негізі. Иә, ұқтым, ұқтым. Так, мында барсақ ше. Тамақ бересің ба маған? Қарны ашты ма? Иә. Қазір, тұра тұр. Мына жерде болған мен, мына жерде болған. Жоқ, до конца шыда. Да, блин. Егер де слишком болып бара жатса, беремін. Иә. Бұл тапсырма өте қиын болады, сол себептен тамақ өте қызық болады. Көрініп тұр, уже қарным ашып кетті. Сен басқа жаққа жатсың, өте басқа жаққа. Мен Жә, саған сендім. Сен оң жақ беріктесің, мен саған сол жақ берікке бардым. Сол И жақ бірақ сенің берік па? ориентация мында қиын болады саған. Сол жақ берік, ол мына жақ. Дегенмен, Мен саған түк айта алмаймын, кей кезде подсказка беремін, себебі саған өте қиын болып кетті, көрініп тұр. Тура жүре, е, молодец. Иә, сол жақ берік мына жақ қой. иә. Так. Молодец, молодец, сен жақсы жолмен жүріп бара жатырсың. Бірақ та жоқ, бұл қате. Так. Біріншісіне барсай. Так, біріншісіне не үшін барамын? Екіншісіне барамын. Бұл үшіншісі негізі. А, біріншісі ар жақ, иә? Иә. А, тогда үшіншісіне барамын. Так, тупик болып біріншісіне барды да бар деймін дедім ғой деп шықпасын. Возможно, иә. Бұл тупикта тупик болуы мүмкін. А, тупик емес екен, ол шошып кеттім ғой. Жоқ, тупик ең сонда мен әдейі саған алыс жол жүріп қоюым мүмкін. Ну, иә, мүмкін, но бұл тупик емес деп ойлаймын өзім. Молодец, сен жол таптың. Тоқта, енді тоқта.